1941 жылдың маусым айы. Фашистік Германия КСРО-ға кенеттен шабуыл жасап, соғыс ашқан болатын. Осы кезде ер азаматтардың барлығы әскер қатарына шақырылып, майдан даласына аттанған еді. Олардың қатарында өрімде жас жігіт, менің атам Есжанов Төлегенде болған еді. Ол 1941 жылы әскер қатарына алынып, 1942 жылы хабар ошарсыз кеткен еді. Осы сәттен бастап, атамыз жайлы ешбір хабарда мәліметте келген емес. Ал араға бір жыл салып, 1942 жылы, оның туған ағасы Есжанов Сұраған 42 жасында майдан даласына аттанған болатын. Бір жылдан кейін ол да хабар ошарсыз кеткен еді. Есімізде тек көрші ауылда тұрған ардагер қарияның естелігі ғана бар. Өз көзіммен көрдім деген қарт майдангер атамның ерлігін былай баяндаған еді. Жау шебінің алдына өту үшін КСРО-ның бір топ жауынгерлері өзенді кесіп өтпек болады. Осы кезде фашистер қызыл әскер жауынгерлерін байқап қалып, снарядтарды қарша боратады. Өзендегі қимыл қозғалысты тездету үшін атам майдандас достарының қару-жарағын өзі асынып, жаға қарай бет алады. Өзенді кесіп өткеннен кейін жағаға аман-есен жетіп, демін алғысы келеді. Осы сәтте жау снаряды тура келіп түсіп, атам ерлікпен қаза табады. Бұл қарт майдангердің айтқан естелігі ғана. Қос атам жайлы одан өзге ешбір ақпарат жоқ. Ерлікпен қаза тапқан екі атамды да мен мақтан тұтамын. Олар менің мақтанышым, біздің мақтанышымыз.